Саламатсыздар ма? Пән конденсаланған күй физикасы. Номері 7-ші дәріс тақырыбы. Металдардағы электрондар және еркін электрондық газ. Сабағымыздың жоспарына тоқталайық. Бірінші қарастырылатын сұрақ. Металдардың физикалық қасиеттері. Екінші қарастырылатын сұрағымыз – еркін электрондар моделі. Үшінші қарастырылатын сұрағымыз – металдардың жылу өткізгіштігі. Еркін электрондардың моделіне сүйеніп, металдардың маңызды физикалық қасиеттерінің қатарын түсіндіруге болады. Металдардың келесі маңызды қасиеттеріне көңіл бөлу қажет. Бірінші, изотермиялық жағдайларда металда G-ток тығыздығының электр өрісінің кернеулігімен сигма скалярлы электр өткізгіштік арқылы байланыстыратын Ом заңы жақсы орындалады. G-вектор тең сигма E-векторымызға. Так, екінші, металл электрдің өте жақсы өткізгіштігі. Бұл жерде металдардың электр өткізгіштігі 10-6 және 10-8 дәрежесі аралығында омның минус 1 дәрежесі көрсетілген метрдің минус 1 дәрежесіне. Үшіншіден, металл жоғары каппа Е электронды жылу өткізгішке ие. Видеман және Франц заңы бойынша жылудың жақсы өткізгіші, электрдің де жақсы өткізгіші болып келеді. Белгілі температурада әр түрлі металдар үшін каппа Е-нің сигмаға қатынасының сәйкес келуі Видеман-Франц заңы болып келеді. Лоренцтің байқауынша, сигма Е-нің дельтаға қатынасы температураға тәуелді емес. Және көп деген металдар үшін бір мәнге ие. Сондықтан да L тең каппа Е-нің сигма Т шамасын Лоренц саны деп атайды. Төртінші, егер металл белгілі жылу сыйымдылық үшін Дебай температурасымен байланыстырылған сипаттамалық температурадан төмен салқындатылса, онда каппа Е артуы және дельта мәннің одан да үлкен артуы байқалады. Бесіншіден, жеткілікті төмен температураларда сигма электр өткізгіштігі қанығуға жетеді. Және оның мәні тордың қоспаларымен және ақауларымен анықталады. Ферромагнитті металдарда және балқытпаларда да электр меншікті кедергіге өз үлестерін қосады. Алтыншы, металдық элементтер жеткілікті төмен температураларда асқын өткізгіштікке айналады. Жетінші, бос электрондардың газы абсолют температураға пропорционал өте төмен меншікті жылу сыйымдылыққа және температурадан тәуелді емес өте төмен магниттік қабылдағышқа ие болады. Сегізінші, электр, магнит және температуралық градиенттерінің комбинациялары болғанда көптеген термо, гальвано, магнит эффектілері пайда болады. Тоғызыншы, өте таза монокристалдарда қуатты магнит өрістерінде бағытқа тәуелді эффектілер пайда болады. Олардың мәні магнит өрісінің кернеулігінен ығысып тұратын тәуелділікке ие. Еркін электрондар моделі бойынша металдағы сыртқы электрондар кристалл торының көлемінде еркін қозғала алады. Бұл валенттік электрондар өткізу электрондары деп аталады.
Себебі олар металдағы электр тоғын тасымалдаушы болып келеді. Және еркін электрондар моделінің негізінде қарапайым жырымдар жатады. Негізгілерін атап өтсек, біріншіден, электрондар қозғалысына соқтығысу арасындағы оң иондардың әсері елеусіз. Екіншіден, электрондар бір-бірімен әсерлеспейді. Электрондардың бұл қасиеті Паули қағидасының салдары болып келеді. Паули қағидасы бойынша екі немесе одан да көп фермиондар саны бір уақытта бір кванттық күйде бола алмайды. Паули қағидасына бағынатын еркін әсерлеспейтін электрондардың газы Фермидің еркін электрондық газы деп аталады. Үшіншіден, электрондардың толық энергиясын олардың кинетикалық энергиясына теңге есептеуге болады. Ал потенциалдық энергиясы елеусіз. Ферми энергиясы электрондардың ең жоғарғы әлі толтырылмаған деңгейдегі энергиясы ретінде анықталады. Бір өлшемді жағдайда EF тең H квадрат бөлінген 2M шақшаның ішінде NF биттің L-ға қатынасының квадраты тең H квадрат бөлінген 2M шақшаның ішінде N биттің 2 L-ға қатынасының квадраты квадратына тең болады. Енді бұл жердегі NF ең жоғарғы толтырылған энергетикалық деңгейдің кванттық саны. Ал N ол тең 2 NF-қа электрондар саны. M электрон массасы. L электрон қозғалысын шектейтін түзу сызықтың кесіндесінің ұзындығы. Осы кесіндінің шеттерінде шексіз биіктіктегі потенциалдық бөгеттер бар. Температура артқанда электрондық газдың кинетикалық энергиясы артады. Бұл жағдайда абсолют нөлдегі вакантты болған кейбір энергетикалық деңгейлер толтырылады. Және бір уақытта абсолют нөлде бос емес деңгейлердің кейбір бөлігі вакантты болып қалады. Т температурасындағы жылулық тепе-теңдік жағдайындағы идеал электронды газдың эпсилон энергиясы бар күйдің электрондармен толтыру ықтималдығы Ферми-Дирактың таралу функциясына бағынады. Ол формуласы не сіздерге өрнегі көрсетіліп тұр. Электрондармен толтырылған ең биік деңгей Ферми деңгейі деп аталады. Оған осы деңгейдегі электрондардың Ферми энергиясы EF-ге сәйкес келеді. Т тең 0 Кельвин температурада энергиялар бойынша өткізу электрондарының таралу заңына бағынады. Оның өрнегі де сіздерге мына жерде беріліп тұр. Металдың көлемі бірлігіндегі жалпы электрондардың саны саның өрнегіне назар аударып қараңыздар. Осыдан бұл өрнектен EF тең H квадрат бөлінген 2M жақшаның ішінде 3N бөлінген 8P квадрат P-дің 3-ден 2 дәрежесіне тең. Температура 0 Кельвинге электронның орташа энергиясы 5-тен 3 EF тең болады. 5-тен 3 H квадраттың 2M-ге қатынасы көбейтілген 3N-нің 8P-ға қатынасының 3-тен 2 дәрежесіне тең. Ферми бетіндегі электрондардың жылдамдығы ол HKF-тің M-ға қатынасы тең H-тың M-ге қатынасының көбейтілген 3P квадрат N-нің V-ға қатынасының 3-тен 1 дәрежесіне тең. KF ол K кеңістіктегі электрондық күйлермен толтырылған сфералық аймақтың радиусы. Q
күйлер тығыздығы деп аталатын G-F бірлік энергетикалық интервалына келетін күйлер саны. Ол G, ол жаңағы бізде DN-ның D-E-ге қатынасының V-ның көлеміміздің, яғни 2 пи квадратқа қатынасының көбейтінісінің көбейтеміз 2 M бөлінген H квадраттың 2-ден 3 дәрежесіне көбейтеміз көбейтілген E-ның 2-ден 1 дәрежесіне. Ферми бетіне жақын бірлік энергетикалық интервалға келетін күйлер саны өткізу электрондар санының ферми энергиясы қатынасына тең. Ол үшеннің 2 ЕФ-қа қатынасына тең болып отыр. Металдар басқа қатты денелермен салыстырғанда жылудың және электрдің жақсы өткізгіштері болып келеді. Тәжірибе жүзінде Видман Франсан бойынша каппае жылу өткізгіштігінің қатынасы сигма меншікті электр өткізгіштігіне қатынасы көптеген металдар үшін температураға пропорционал. Мұнда L пропорционалдық коэффициенті Лоренц саны бүкіл металдар үшін бірдей болып келеді. Каппа Е генің сигмаға қатынасы Л-тыға тең. Друди осындай заңдылықты түсіндіру үшін жылулық ағынның негізгі бөлігі температура градиенті болған жағдайда өткізу электрондарымен тасымалданады деген тұжырым енгізді. Друди моделі бойынша металл еркін электрондармен толтырылған жәшік ретінде қарастырылады. Және ол үшін газдардың кинетикалық теориясы әділ болып келеді. Металдың электр бейтараптығына жету үшін жәшік тыныштық күйдегі оң зарядталған бөлшектердің сәйкес санымен толтырылған деп есептейміз. Электрондар жылдамдықтар бойынша Максвелл-Больцманның функциясымен үлестірілген. Ол мына жерде сізге өрнегі беріліп тұр. Мұндағы N электрондар концентрациясы осы үлестіруге сәйкес Т температурасында жылдамдықтардың нөлден плюс шексіздік мәніне ие және сыртқы күштер әсер етпеген жағдайда жылдамдықтардың бүкіл бағыттарының ықтималдықтары бірдей және оң зарядталған бөлшектермен соқтығысқан соң үнемі өзгеріп тұрады. Соқтығысу аралықтарында электрондардың басқа электрондармен және иондармен соқтығысуы ескерілген жоқ. Меншікті электр өткізгіш есептелгенде электрон бір бөлінген тау ықтималдығымен бірлік уақытта соқтығысуларға ұшырайтыны жылдамдық бағытын өзгертеді болжалданған. Мұнда тау релаксация уақыты немесе электронның еркін жүру жолы. Тау уақытта электрон еркін жүру жолына тек қашықтық жүріп өтеді. Лямбда тең В тау. Егер металдың екі бос шетіне металдың әр нүктесінде екі ернеулігі бар өріс туғызатын потенциалдар айырмасын берсек, онда екі соқтық су арасында электронымыз F векторымыз тең Е векторына. Яғни Е электрон заряды әсерінен бір қалыпты үдемелі қозғалыстан болады. Тау уақыт аралығы соңында Е векторы бағытында жылдамдық құраушысы көрсетіліп тұрған мәні өзгереді. Соқтығысудан кейін электрон жылдамдығы кез келген бағытқа ие болған болатындықтан электрондардың орташа жылдамдығының үлесі нөлге тең болады. Ал электрондардың орташа жылдамдығы өрісінің бағытында шаманың орташа мәніне тең болып келеді. Яғни бұл жерде орташамыз тең Е көбейтілген Е векторымыздың М-ға қатынасының тауға көбейтіндісіне тең болады.
Үдемелі қозғалыста жылдамдықтың бұл орташа мәні дрейфтік жылдамдық деп аталады. Сонда бұл орташамыздың векторға қатынасы тең миуға. Бұл электрондардың дрейфтік жылдамдығы өлшем бірлігі метр квадрат бөлінген вольт көбейтілген секундқа. Барлық электрондарда жылдамдықтың бұл құраушысының болуы векторға кері бағытта металда теріс зарядтардың қозғалысының пайда болуымен білінеді. Мұнда ток тығыздығын келесі өрнекті қолданып есептеуге болады. G векторымыз тең ng орташаға, немесе ng квадрат таудың m-ға қатынасына көбейтілген g векторға. Басқа жағынан ом заңы бойынша ток тығыздығы G векторымыз тең сигма e векторына. Осыдан бізде сигмамыз тең болады ng квадрат таудың m-ға қатынасына тең mg квадрат лямбданың mv-ға қатынасына тең. Жылу өткізгіштікті есептегенде температура градиенті болған жағдайда электрондар атомдарға артық жылулық энергия берудің алдында бір соқтық судан келесі соқтық суға дейін еркін жүру жолына тең қашықтықты жүріп өтеді. Электрондық газға жылу өткізгіштік үшін газдардың кинетикалық энергиясы туралы ақпаратты қолдана отырып, келесі орнекті аламыз. Каппа етен болады 3-ден 1 СВ квадрат тауға тең. Мұнда СВ электронды газдың жылу сыйымдылығы, В электрондардың орташа жылдамдығы, онда келесі қатынасты аламыз. Яғни каппа Е-нің сигмаға қатынасы тең болады 3-ден 1 СВ көбейтілген МВ квадрат бөлінген НЕК квадратқа. Сонда СВ тең болады 3НК бөлінген 2 және МВ квадрат бөлінген 2 тең болады 3КТ бөлінген 2 деп алып, сонда біздің каппа Е-міздің сигмаға қатынасы тең болады 2-ден 3 көбейтілген К-ның Е қатынасының квадраты көбейтілген Т тең болады Л-тыға. Бұл Видмен Франц заңы болып саналады. Сонда Л тең болады 2,145 көбейтілген 10-ның минус 8 дәрежесі ватт көбейтілген 10 бөлінген К квадрат тұрақтысы металл түріне тәуелсіз Лоренц саны тәжірибе жүзіндегі мәнінен алшақ. Друде теориясы бойынша алынған Лоренц саны эксперименталдық мәнінен қатты ерекшеленеді. Бұл жайт Друде теориясы бойынша электроөткізгіштікті түсіндіруге электрондардың көп санын және жылу өткізгіштікті түсіндіру үшін аз санын қажет ететіндігі байланысты. Зоммерфельд-Друде теориясының бастапқы тұжырымдарын сақтап, Паули принципіне бағынатын электрондар үшін Максвелл-Больцман таралуы, Ферми-Дирак үлестірілуі қолдану керектігін мәлімдеп, Ферми-Дирактың кванттық статистика амалдарын қолданады. Ол оның өрнегі мен сіздерге көрсетіліп тұр, және онда бізде каппа Е-нің сигма қатынасы тең болады 2-ден 3 көбейтілген К-ның Е-ге қатынасының квадраты көбейтілген Т тең Л-тыға. Бұл жерде Л-ді нешеге тең екенін бұған дейінгі слайдта айтып кеткен болатынбыз. Бұл эксперименталды мәліметтерден өте жақсы эксперименттік мәліметтерге өте жақсы сәйкес келеді. Жалпы жағдайда металдардың жылу өткізгіштігі фанондармен пайда болатын жылу өткізгіштігінен және еркін электрондардың жылу өткізгіштігінен пайда болады. Яғни каппа тең болады каппа тор қосылған каппа Е-ге. Металдарда фанондармен пайда болатын жылу өткізгіштік электрондармен пайда болатын жылу өткізгіштіктен 100 есе төмен. Бүгінгі дәріс бойынша бақылау сұрақтарға тоқталатын болсақ, так, изотермиялық жағдайларда металдар үшін ом заңы қандай? Видмен-Франц заңын тұжырымдаңыз. Егер металл белгілі жылу сыйымдылық үшін дебай температурасымен байланыстырылған сипаттамалық температурадан төмен салқындатылса, нені байқаймыз? Жеткілікті төмен температураларда электроөткізгіштің мәні немен анықталады?
Паули қағидасына бағынатын электрондар анықталатын үлестіру функциясы қандай? Дрейфтік жылдамдық дегеніміз қандай жылдамдық? Және де бүгінгі дәріс бойынша пайдаланылған әдебиеттер көрсетілген. Назарларыңызға рахмет. Жақсы, сау болыңыздар.